Жаңа бір тақырыпқа өтеміз иншалла. Хавариштер секілді. Хавариштерді естіген ме едіңіздер? Хаварич? Иә. Хавариштердің үкімдері қандай? Оларды айтып кетеміз. Хавариш дегеніміз басшы әділ болсын, залым болсын, қандай болса да сол бастыққа қарсы шыққан бір жамағатты хавариш дейді. Осыларды үкіміні үйреніп шығамыз қазір. Вал хавариджу харижилер бастыққа қарсы шыққан бүлікші жамағат юдауна илал истислам бағынуға шақырылады. Ватукшафу шубхатухум күдіктері ашықталады. Не үшін исламдан шықтың? Не үшін қарсы шығып атсын? Себебіні білу үшін сұрақтар беріледі. Демек, бағынуға шақырады, кейін сұрақтар беріледі, патша тарапынан адам жіберіл, оларды сұраққа тарту үшін осындай исламға шақыру ниетіменен осындай амалдар жасайды. وَلَا يَبْدَأُهُمُ الْإِمَامُ بِقِتَالٍ حَتَّى يَبْدَأُوا بِهِ اَوْ يَجْتَمِعُوا لَهُ. İmam, başı haricilerminin dero soğusu bastamaydı. İslam'ın mihrimdilini karan. Dero soğusu bastamaydı. Birinci, onlardı şakırat. Eğer onlar bastamaganşa, nemese jinalıp soğusuka dayın bolganı körmegenşe, олар менен бірінші соғысуды бастамайды. Күтеді. Егер олар бастаса, кейін мұсылмандар бастайды. Себебі олардың асылы не? Олар мұсылман. Мұсылман олар қарсы шыққан мұсылмандар болғаны үшін дереу олармен соғысты бастамайды. Күтеді имам. Олай болса, юқатилухум хатта юфарриқум. Егер олар соғысты бастайтын болса, оларды бөліп жібергенге дейін өлтіреді оларды. Еш біріні қалдырмайды, барлығын өлтіреді. Хатта юфарриқум, бөлгенге дейін, бөліп тастағанға дейін оларды өлтіреді. Фаин кәнет лахум фиа. Енді қараңыз, біз жоғарыда айттық қой, олар бастамағанша мұсылмандар бастамайды. Манау шартты келгенде мұсылмандар қарап тұрмайды. Қандай шарт? Фаин кәнет лахум фиа. Егер олар үшін бір күш қуат бар болса, олардың бастауын күтпейді. Мұсылман патшасы несі қарайды? Егер оларда бір күш қуаты бар екенін көрсе, олардың бастауын қарамай, мұсылмандар оларды өлтіреді деру. Әжхаза әлә жарихихим. Егер жара болғандар болса да, жара болғандарды да өлтіреді. Ешқандай рахым қылмайды. Уатбаа муаллихим. Қашып кеткендерді ұстап, оларды өлтіреді. Себебі олар барып, қайтадан бір жамағат болып келуі мүмкін. Олар үшін бір жамағат күш қуат бар болғанын білгені үшін имам жаралағандарды да қашып кеткендерді де ұстап рахымсыз түрде оларды өлтіреді. Уа илля фала. Егер олар үшін жамағат болмаса, олар үшін бір күш қуат болмаса, жай бір қанша кісі, ешқандай күш қуаты болмаған бір кісілер қарсы келетін болса, олар мені олай соғыспайды. Оларды тыңдайды, шақырады, не істейді? Қашан бастамағанша, олар мені соғыс бастамайды. Тек қана күш қуаты бар екен көргеннен кейін, олардан күтпей, соғысты мұсылмандар бастайды. Oh.
Егер оларды шақыратын болса, егер шақыруды бас тартты, біз ұрсамыз дейтін болса, егер мұсылманды басып өлтірсе, сол сәтте соғыс басталады. Демек, күшті бір топ соғысты бастамағанша мұсылмандар бастамайды. Бастаса, мұсылмандар дәрі соғысты басып оларды жоқ қылып тастайды. Бірақ күші бар бір топ бастауыны күтпейді мұсылмандар. Дереу соғысып, жараларды қашып кеткендерді өлтіреді. Жалғастырамыз. وَلَا تُسْبَ دَرَارِهِمْ وَلَا تُغْنَمْ أَمْوَالُهُمْ. Оның балдары, оның зүрриеті құл етілмейді. Оның балалары құлға алынмайды. Себебі олар мұсылман, олар құл етілмейді. وَلَا تُغْنَمْ أَمْوَالُهُمْ. Олардың мал мүлкі таратып берілмейді. Олардың мал мүлкі не болады? Мұсылманның қазинасында аманат түрде сақталады олардың мал мүлкі. Мал мүлкі сақталады. Қашан тәубе етіп кірсе, ол мал мүлкі қайтадан берілді. Қаз айтамыз. وَيَجُوزُ الْقِتَالُ بِأَسْلِحَتِهِمْ وَرُكُوبِ خَيْلِهِمْ عِنْدِ الْحَاجَةِ. Қажеті бар болған сәтті олардың аттарыменен, олардың қаруыменен соғысу жайыз болады. Қараңыз, ислам қаншалық мән берін. Қажет болған сәтті дейді, олардың малындан немесе қаруларыдан немесе олардың аттарын алып қолданса жайыз болады дейді. Қажет болса, себебі олардың мұсылмандардың малы аманат. Қажет болмай ол аманатқа қиянат етілмейді. Қажет болмай ол қолдануға болмайды. وَيَحْبُسُ الْإِمَامُ أَمْوَالَهُمْ حَتَّى يَتُوبُوا فَيَرُدَّهَا عَلَيْهِمْ. İmam, патша олардың малыны алып қояды. Тәубе еткенге дейін. Тәубе етсе, олардың мал мүлкі қайтадан қайтарып беріледі. Себебі олардың малы аманат, мұсылманның малы болғаны үшін тәубе етуін күтеді. Тәубе етті ме? Мұсылман патшасы оның малыны қайтарып береді. Жалғастырамыз. وَمَا جَبَوْهُ مِنَ الزَّكَى. Харижилер, енді бұл жер бұлай түсінді. Харижилер бір елді басып кетті. Бір елді басып алды. Ол елден зекеттерін алды, үшіріктерін алды, барлық нелерін алды. Біз ол харижилерді басып алғандан кейін ол елден тағы зекет аламыз ба? Біз алмаймыз қайтадан. Енді соны айтып отыр Әбу Бәкір Рази. وَمَا جَبَوْهُ مِنَ الزَّكَى. Харижилер алып кеген зекеттерден, وَالْعُشْرِ үшірден, وَالْخِرَاجِ жер салығыдан, مِنَ الْبِلَادِ الَّتِي غَلَبُوا عَلَيْهِ. Басып алған елден алып кеген зекеттерден біз қайтадан, егер басып алатын болсақ, ол харижилерді басып алатын болсақ, қайтадан ол елден біз не алмаймыз? Зекет, үшір алмаймыз. Олар алып қойды, болды. Ол жылдыкі бітті. Кейінгі жылдан басып алынады. Сүніктен осы айбара. وَيُفْتَ الْمَأْخُوذُ مِنْهُ بِإِعَادَةِ الزَّكَاةِ وَالْعُشْرِ إِنْ كَانَ الْآخِذُونَ أَغْنِيَ. Егер ол елді басып алған кісілер зекетті жинап алды ғой. Зекетті, үшірлерді жинап алған кісі бай болған болса, тәубе еткенден кейін ол адамдардан зекеттерін қайтарып берулерін сұрайды. Фәтуа беріледі. Түсініңіздер, фәтуа беріледі. Қай бір харижи бір елді басып бай болып сол зекеттерді алып өз қалтасынан жұмсады, кедейлерге бермеді, ол алғандар үшін фәтуа беріледі. Қайтадан алған зекеттерін кедейлерге берілсін деп фәтуа беріледі. Бихилафил хираж анау жер салығыдан басқа.
тек қана зекет өшірден алған байлар қайтадан беріледі кедейлерге. Егер тағы сұрақ, алған кісілер кедей болса, харижилер басып алды, зекеттерді жинады, алған кісілер кедей болса не істейді? Кедей болса олардан қайтарып беріңдер деп фәтуа шығармайды. Себебі кедей не болады? Зекет алуға мұқтаж ғой. Мұқтаж болған үшін ол фәтуа берілмейді. Исламның бір үлкен бір мейірімділігі, жеңілдігі. Тағы وَلَوْ قَتَلَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا ثُمَّ ظَهَرْنَا عَلَيْهِمْ فَهُوَ هَدْرٌ. Егер харижилер бір-бірін өлтірсе, кейін біз ол елді басып алдық, басып алғандан кейін ол өлтіргендерді қасас алу, оларды өлтіру жасалмайды. Себебі ол біз мұсылман елі болмай тұрып болған нәрсе ол. Кейінде мұсылман басып алған елдің есеп сұралмайды. Болды, ол өтіп кетті. Тағы وَلَوْ غَلَبُوا عَلَى بَلَدٍ فَقَتَلَ رَجُلٌ مِنْ أَهْلِهِ رَجُلًا آخَرْ ثُمَّ ظَهَرْنَا عَلَى الْبِلَادِ قَبْلَ الْإِسْتِقْرَارِ مُلْكِهِمْ وَإِجْرَاءِ أَحْكَامِهِمْ وَجَبَ الْقِصَصُ وَإِلَّا فَهُوَ هَدْرٌ. Егер біз бір елді басып алдық, ол харижилер басқа бір семьядан бір адамды өлтірді, бірақ олар өз заңдарын толық жүргізмей алдын осындай амал жасаған болса, біз басып алғандан кейін олардан қасас аламыз. Егер олардың үкімдерін жүргізгенден кейін осындай нәрсе болған болса, біз басып алғандан кейін біз олардан ешқашан қасас алмаймыз. Жалғастырамыз. وَلَا يَأْثَمُ الْعَادِلُ وَلَا يَضْمَنُ بِإِتْلَافِ مَالِ الْبَاغِ أَوْ نَفْسَهُ. Әділ кісі деген қарсы шықпаған кісі. Қарсы шыққан кісімен соғысты. Ен соғыс сәтті. Әділ кісі, яғни мұсылман кісі, қарсы шыққан кісімен соғысты. Мұсылман кісі, әділ кісі күнәһар болмайды. Соғысқаны үшін. Себебі хақ жолмен соғысып жатыр. Егер оның нәпсіне ол әділсіз кісі, қарсы шыққан кісінің малына зиян беретін болса, нәпсіне зиян беретін болса, жауапкершілікке тартылмайды ол мұсылман, әділ кісі. Себебі соғыс сәтті әр нәрсе болады. Демек, мұсылман әділ кісі әділсіз, қарсы шыққан кісімен соғысатын болса, күнәһар болмайды, бұзған зиян еткен малына жауапкершілікке тартылмайды. Қазының, сотшының алдында тартылмайды. Соғыс сәтті ол әр нәрсе болады. Бірақ вәл-бағи дегеніміз қарсы шыққан кісі, харижилер. Қарсы шыққан кісі яътаму фима яфъал. Жасауатқан іс үшін күнәһар болады. Бірақ وَلَا يَضْمَنْ зиян еткен малы несіден жауапкершілікке тартылмайды, себебі ол соғыс сәтті осындай нәрсе болады. Демек, ол күнәһар болады қарсы шыққан кісі, бірақ бұзған нәрселерде жауапкершілікке тартылмайды. Осындай нәрсе түсінсек болды. Енді ол қызық соңғы ибараны біз сабағымызды бітіреміз. فَلَوْ قَتَلَ الْعَادِلُ الْبَاغِي وَرِثَهُ. Енді бір әділ кісі қарсы шыққан мені соғысып жатыр. О, қарсы шыққан кісі ағасы болсын, інісі болсын, әкесі болсын, егер өлтіретін болса, варисаху мұрагер болады. Яғни мирасын шарттарын иншалла кейінгі баптарымызда өтеміз иншалла. Мирасы, яғни мұрагер болу үшін не әкесіні, не інісіні, не ағасын өлтіретін болса, ол мұрагерлерден махрум болады. Ол адам мирас ала алмайды. Демек, осындай сәтті харижилер мен соғысып жатқанда әкесін өлтірген болса, інісін өлтірген болса, ол хақ жолымен өлтіргені үшін ол мирастан оны махрум етпейді, ол әділ мұсылманды махрум қылмайды. Енді وَلَوْ قَتَلَهُ الْبَاغِ. Егер әділсіз, яғни қарсы шыққан кісі харижилер әділ
кісіні өлтіретін болса, яғни мұсылманды өлтіретін болса, харижилер қарсы шыққан кісі әділ мұсылман кісіні өлтіретін болса. Сонда не деп айтты? Қаталтуху мухиққан варисаху. Сонда мен бұл бауырымды әкесі болсын, немесе ағасы болсын, мен мұны хақ жолмен өлтірдім дейтін болса, имам Азам Абу Ханифа, имам Мухаммад шәкірттің фәтуасы бойынша ол мирас алады. Енді не үшін мухиққан деп айтты ол? Себебі ол әлі манау имамға қарсы шыққанны хақ дұрыс екенін сеніп тұр. Осындай сенумен ол негізінде ол имамға қарсы шығып, басшыққа қарсы шығу ол өзі қате, бірақ әлді де қате екенін білмей, жоқ, менім әділ манау әділ патшаға қарсы шыққаным өзі дұрыс деп ойлағаны үшін осындай имам Азам және шәкірті Мұхаммед фәтуасы бойынша ол мирас алады дейді. Бірақ егер айтса, егер айтса, дұрыс, мен сол уақытта мен бекер қарсы шыққан екенмін басшыға, бекер қарсы шыққан екенмін деп, мені қарсы шыққаным қате екен, осыны ашық түрде айтқаны үшін ол мирас алмайды. Бұл имам Абу Юсуфтың фатуасы бойынша мирас алмайды деп айтады. Себебі біздің мазхабымызда әдейі өлтірген, кейін қателесіп өлтірген бар да. Әдейі өлтіргенге үжет ол қасас керек болады да. Білмей өлтірген жерлерде, ол жерде не төлеу керек? Кәффарат төлеу керек те, бұл басқа тақырыпта. Енді сол үшін манау мирас алады, мирас алмайды деген себебі осы жерді қазір біз баян етем. Манау себеп менен өлтіргенге кәффарат та керек етілмейді, қысас та керек етілмейді. Осында шарттары бар. Манау қасас, кәффарат қай сәтте уәжіп болады адамға? Мысалы, біліп тұру өлтірген бар, әдейі өлтіргенге ұқсайтын өлтіру бар, оны басқа тақырып. Бұрыс мананы ашықтау үшін осыны айтқым келеді. Кейін себеп менің өлтіргені бар. Соған ұқсайтын манау әділсіз кісі әділ кісіні өлтірген. Бұл да себеп менің өлтірген болады да. Бұл адамға да кәффарат өлтірген үшін ешқандай не төлемейді. Бұл мен хақ менің оны өлтірдім деген үшін бұл жерде өтірік өтірік не айтып өзіні ақтайтын болса да осы жерде кәффарат, қасас ешқандай керектілмейді да. Себеп мені өлтірген үшін да, мен мәнің шыққаны, мәнің өлтіргенім хақ, менің жолым хақ деп сеніп тұр да. Жалған болса да, оның жолы біз білеміз дұрыс емес екен білем. Бірақ ол осындай сенгені үшін бұны себеп мені өлтірген болып саналады да. Бұл жағдайда бұл адам имам Азам Абу Ханифа, оның шәкірті Мұхаммад фәтуасы бойынша себеп менен өлтіретін адам, мысалы себеп менен оны өлтірді, қалайда кәффарат, қасас керек етілмейтін болса да, манау әділсіз кісі себеп менен манау адамды өлтірді, оның себебі қате болса да, бұрыс болса да, бір себепті айтып жатыр. Сол себеп менен бұл адам мирас алады дейді. Бірақ бағана айттық, егер жолы дұрыс емес екенін біліп ашық тілмен айтқаннан кейін бұл адам мирас алмайды дейді.